Таңдайлық түлектер тартуы Махамбет ауданы Бақсай ауылдық округінің орталығы Таңдай ауылының 1986 жылы туған түлектері мектеп бітіргендеріне 20 жыл толуына орай 7 баланың анасы алтын алқа иегері Айсұлу Ниязоваға үй алып берді. Үйдің кілті салтанатты түрде табыс етіліп, ауыл болып қуаныштарын тойлап. Таңдайлықтар қашанда өз ауылының жанашыр азаматтарымен мақтанады. Олардың жасаған жақсылығын көрсетіп, келешектің тұтқасын ұстар жастарға үлгі етеді. Түлектердің тартуы елге жасалған қамқорлықпен жанашырлықтың жарқын көрінісі. Игі іске куә болған ауыл ақсақалдары түлектерге батасын берсе, ел ағалары ризашылықтарын жеткізіп алғысын айтты. Енді жылдағы 20 жылдық түлектер ауылға бір безендіріп, көк көлдеу салынып жатыр, стадион салынып жатыр. Сол сияқты биыл енді біздер өз құрдастар ақылдаса келіп, ауыл әкімімен сөйлесіп, осындай бір жағдайы төмен отбасына үй беруді ұйғарып, осы комиссия мүшелері болып шешіп, осы баспананы Қапсалим ағамыздың отбасына беріп жатырмыз енді. Ол құтты болсын дейміз енді, баспаналар құтты болсын. Ауласы бірдің ауасы бір дегендей жаңа көршілеріне Қалығы Сәрсенғалиева мен Сара Мүскеновалар сый сияпаттарын табыстады. Баспанаға қол жетіп, қуанышы қойнына сыймаған көп балалы ана алғысын жеткізді. Мына рахмет, елдің ортасына келіп мені бағалап отырған, шығамды бағалап отырған сендерге мыңда бір рахмет. Өмірлеріңіз ұзақ болсын, дендеріңіз сау болсын, Алла сендерге қуат берсін. Бірінші бар денсаулыққа, дендеріңіз сау болып, ойнап күліп жүре беріңдер. Айта кетейік, Таңдай ауылында әр жылдары мектеп бітірген түлектердің қайырымдылық жасап, мұқтаж жандарға көмектесуі өз ауылының көркейіп, көріктенуіне үлес қосуы дәстүрге айналды. Бұған дейін түлектердің қолға алуымен ауылдың кіреберісіне ашық спорт алаңы, демалыс орны салынса, жасыл белдеуге көшет отырғызылды. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Қазбек Айтқалиев, Алмат Мұрат, Махамбет ауданынан.